Күні кеше әлем аналар күнін тойлады. Атаулы мерекеге орай отандық жұлдыздардан аяулы аналармен қаншалықты жиі хабарласып тұратындығын сұрадық. Біздің өзіміздің жанұялық чатымыз бар. WhatsApp'та сол жаңағы чатта болып жатқан барлық дүниелерді ата-анама жіберем, олар да жібереді, үйретіп қойдық WhatsApp'қа. Сондықтан менің ойымша аналармен, әкелермен жалпы қарым-қатынасты есейген сайын азайтпау керек. Жарайсыз, Данияр, ойыңызбен бізде келсеміз, дәл осы ұстанымдағы әнші Дидар Каден аналарға ақ тілегін былай деп білдірді. Ең бастысы, аналардың көңіл күйі түспей, жүректері қартаймай, езулерінен күлкі кетпей, алдарымызда жүрсе, ол біздің де үлкен қуат береді, үйге жарық шуақ береді. Ал әнші Ақерке Бүркітбаев анасын сағынып жүргенін жасырған жоқ. Сағынғаны соншалық тіпті көз жасына да ерік берді ару. Өзім Атырау қаласынан үйге бармағаныма бір жарым жылдың көлем болған шығар. Сондықтан үйді қатты сағынып жүрмін. Енді барлық аналарды осы мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Баласы үшін анадан артық жан ашыр, анадан артық қолғанат жоқ шығар. Сондықтан да анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды дейді. Сондықтан да аналарыңыз аман болсын деп тілеймін барлығына аналар күндеріңізде, және де әрдайым қолдан келгенше аналарыңызды еркелетіп, өздеріңіздің тек жеңістеріңізбен, жақсылықтарыңызбен қуандырыңыздар деп айтқым келеді осы аналар күнінде. Сондықтан да өте қатты сағынып жүрмін өзімнің анамды. Анасы бар адамдар мәңгі жас жандар қатарында. Аналарыңыз аман болсын.